Өңір тұрғындары президенттің өмір жолы мен тәуелсіз еліміздің даму жолына қатысты құнды экспонаттарды жаңадан бой көтерген тарихи өлкетану мұражайынан тамашалады. Көшпелі көрмеге елбасы кітапханасының мұрағат, кітап және мұражай қорларынан алынған мыңнан аса жәдігер қойылған еді. Келушілер арасында шетелдіктер де болған. Меніңше қонақтарға ерекше ұнаған нәрсе ықыласпенен сұрақ қойып қараған дүниесі. Бұл мынау Әбіш атамыздың отбасына арналған. Оның анау этнографиялық көрме сияқты қазақы ауылды сипаттаған дүниесі болды. Мүмкін шетелдік европаланған қонақ болғандан соң солай көрінген болар. Сосын ағылшын королевасын сыйға тартқан дүниелеріне олар өте ықылас білдірді деп айтуға болады. Ауқымды шара аясында ғылыми конференциялар, көшпелі экскурсиялар ұйымдастырылды. Бұл өңірдің мәдени өміріне ерекше серпіліс берді, деді көрменің жабылу салтанатына қатысқан облыс әкімі Бердібек Сапарбаев. Аймақ басшысы ұйымдастырушыларға өңір халқының атынан алғысын білдірді. Ойлаймыз, осыған келген жаңағы 120 мыңнан астам ақтөбеліктер өздеріне біріншіден бір үлкен мәлімет алды, екіншіден өздеріне бір үлкен нәр алып деп білеміз. Ең негізгісі, мына өсіп келатқан біздің жастарымыз, балдарымыз, мына мемлекет басшысының осы өсіп келатқан ұрпақ үшін қандай еңбек етіп жатқаны жөнінде өздеріне үлкен мәлімет алды. Мен ойлаймын, бұлардың да бойында өздерінің мемлекетіне, елбасына деген қосымша сүйіспеншілік пайда болды. Облыс әкімі елбасы кітапханасымен байланыстың үзілмейтінін айтты. Ақтөбелік жастар үшін алдағы уақытта елордаға Нұрсұлтан Назарбаев кітапханасына экскурсиялар ұйымдастырылмақ. Ал Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы кітапханасы директорының орынбасары Күләш Ақтаева көрменің өтуі бірлескен үлкен жобалардың бастамасы екенін алға тартты. Біздің бірінші мақсатымыз елбасының жеке қорының бай ресурстарын көпшілікке жария ету, қызығушылық таныту, және де сосын Астанаға келген кезде, және де оқу саласында, мәдениет саласында қызмет атқарып жүрген азаматтарымыз әрі қарай сол жұмысты дамытып жалғастыратындай. Елбасы кітапханасының бай мұрасы бұған дейін Алматы, Түркістан және Атырау облыстарының тұрғындарына таныстырылған болатын. Жылжымалы көрме Ақтөбеден Қызылордаға аттанды. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.